Ақтауда Каспи достық теңіз атты халықаралық желкенді кемелер жарысы басталды. Турнирге Қазақстан, Ресей, Украина мен Израильден келген 150 спортшы қатысып жатыр. Үрмелі желкенді кемелер сайысы елімізде алғаш рет өтуде. Турнир бағдарламасына сәйкес 5 шақырымнан бастап 50-100 шақырымға дейінгі жарыстар ұйымдастырылады. Сонымен қатар спортшылар 3 бұрышты қашықтық бойынша да өзара мықтыны анықтамақ. Сайыс қорытындысы апта соңында белгілі болады. Турнир аясында жағалауда катамарандар көрмесі өтеді. Жұртшылық көліктің жүк салғышына сыйып кететін немесе балконға қоюға ыңғайлы озық үлгідегі су көліктермен таныса алады.